Негизинен исламда тәрбие бар ғой, бала тумастан тұрып басталады ғой. Сол үшін айтып, ата-ананың баланың да ата-ананың алдында міндеті болған секілді, ата-ананың да баланың алдында міндеттері бар. Біз шын мәнінде Құран-Кәрімде баланың ата-ананың алдындағы міндеттер көп айтылған. Көп айтылған. Бірақ Құранда мына ата-ананың баласына деген міндеттері көп айтылмаған. Неге десеңіз, мына көп жағдайда біз ата-анамызға қарауды ұмытып кетеміз, балдарымызға қараймыз. Балдарымыз үшін ақша шығарамыз, балдарымыз оқытуға ақша шығарамыз, киіндіруге ақша шығарамыз, бірақ ата-анамызға ондай ақша шығармаймыз. Иә? Ата-анамызға ондай жанашырлық көрсетпейміз. Сол үшін біз енді ана балдарымызға онсыз да жанашырлық көрсетпеген жоқ. Құранда ол көп тоқталмаған, бірақ бәрібір оның жауапкершілігі бар екенін айтып кеткен. Және осы жағы оқылған аяттың тәпсірінде Хазіреті Али айтады. Оларды тозақ отынан қорғау дегеніміз не? Өзің және бала-шағаңды тозақ отынан қорғау дегеніміз не десең, шын мәнінде тозақ отынан қорғау үшін бірінші кезекте балаға оқу білім үйрету дейді. Қараңыздар. Тәрбиенің көзі ғой, тәрбиенің көзі оқу білім. Қараңыз, оқу білім үйрет деп ше? Сіз қазіргі ғасырда айтса түсінесің ғой, қазір білім дамыған, ғылым дамыған заманда оқу білім үйрету жақсы нәрсе, бірақ о заманда оқу білім үйретуге деген адамға бағыт беру деген ойлаңыз. О, 7-ші ғасырда оқу білімге үйрет деген бұл қандай керемет дін да? Айтып отыр. Бірінші кезекте қара дейді. Кейін қиыншылықтан құтқарғың келсе баланы. Осы дүниеде жетістікке жетуді қаласаң, ақыретте табысқа кенелуді өзің де қаласаң, бірінші оқу жазуды үйрен. Одан кейін не істе дейді? Тәрбиеле, жақсы тәрбие, әдебін көркем тәрбиеле дейді.